армысыз ардақтағайын арнай эфирінде апталық шолу бағдарламасы. Өткен жеті күнде болған маңызды оқиғалармен негізгі жаңалықтарды сараптап көрелік. Ендеше назарларыңыз бізде болсын. Өңірде көктемгі су тасқынына қарсы дайындық қызды. Солтүстік Қазақстанда жасалған бұл теріскейдің егіс алқаптарында степанатты жаңа егістік кешендері жұмыс істемек. Мен чемпион спорттық ойындарының облыстық кезеңі мәресіне жетті. 16 команда қатысқан жарыста жеңіс кімге бұйырдам? Қазір көктем келіп, нағыз қар еріп жатқан кез. Бірақ қыста қар қалың түскендіктен әсіресе елді мекендерде ағылпа әлі тау боп үйіліп жатыр. Жолдардың бойлары мен орман ішінде оның мөлшері тым көп. Сондықтан біртінде беріп жатқан қарға қарап, тұрғындардың көңілі күпті. Өйткені Қызылорда облысында бүгіннің өзінде төтенше жағдай жарияланып отыр. Онда Сырдария өзенінің арнасынан асуына байланысты бірнеше елді мекенді су шайып кеткен. Соның салдарынан тұрғындар төрт түліктерінен айырылып, қыруар шығынға батуда. Апат айтып келмейді. Сондықтан осындай жағдай бізде де қайталанбас үшін қазір тезірек қимылдап, сақтық шараларын мықтап қолға алған абзал. Қар шығару жұмыстарына да қарқын қосу керек. Су өткізгіш құбырларын тазарту шараларына да басымдық берген жөн. Осындай тапсырманы өңір жетекшісі Құмар Ақсақалов қала және аудан әкімдерімен тиісті ведомство басшыларына жүктеді. Тағы елді мекендерді абаттандыру, көктемгі егіс науқанына дайындық, инвесторларды тарту және өндіріс ошақтарының қуаттылығын арттыру мәселелері облыстық аппараттық кеңесте қаралды. Залға мемлекеттік органдардың басшылары жиылған. Тікелей бейнебайланыста аудан әкімдері. Жиында ең алдымен көктемгі су тасқынына дайындық барысы пысықталды. Бұл жөнінде облыстық төтенше жағдайлар департаментінің бастығы Павел Филиппов есеп берді. Оның айтуынша, өткен аптада өңірге жұмыс сапарымен келген ішкі істер вице-министрі жергілікті шұғыл қызметтердің жұмысына оң бағасын берген. Десе де тиісті тапсырмалар жүктеді. Үлкен Тораңғыл көлінен құбырлар арқылы су жібер жұмыстары мардымсыз жүргізілуде. Келлеровкадағы арнайы жасалған топырақ үйінділері техникамен мал жүріп өткеннен бұзылған. Чириковка селосының маңындағы су ағатын арна тазаланбаған. Облыс орталығында 800 мың текше метрден астам қар шығарылған. Су ағарлар да тазартылуда. Өңір жетекшісі Құмар Ақсақалов қала басшысынан осы бағытта бүгінде қандай жұмыс атқарылып жатқанын сұрады. Тиісті мекемелер бұл жұмыстармен қазір айналысып жатыр. Биыл Екатеринбург қаласынан арнайы техниканы жалғалып, осы шараларға қарғын қостық. Барлық проблемалық учаскелерді анықтап, шаруаны жүргізіп жатырмыз. Сәуір айына дейін барлығы тазартылады. Аймақ басшысы өз сөзінде су тасқынына барынша дайын болу қажеттігін атап өтті. Ал дер кезінде қолға алынған шаралар төтенше жағдайдың алдын алуға мүмкіндік береді. Уақытылы атқарылған шаруа, яғни қар шығару, су өткізгіш құбырларды тазарту ертең апаттың алдын алуға септеседі. Ол тағы жолдардың бұзылмай, сол қалпында қалуын қамтамасыз етеді. Мен қаланы аралап өттім, аудандарда болдым. Елді мекендер мен қаладағы жол бойында қар әлі көп. Түнгі уақытта ағылпаны шығару жұмыстары тек үш ауданда ғана атқарылады. Сондықтан бұл шаруаны барлық аудандар мен қала басшылығы екі ауысымда жүргізуі тиіс. Кейін өткен жылдың әлеуметтік экономикалық қорытындылары жайлы сөз қозғалды. Бұл ретте әлі бірқатар салаларда тиісті жұмыс атқарылуы керек. Айталық халықты екі қолға бір күрекпен қамту бойынша. Біздің мақсатымыз еңбекпен өзін өзі қамтығандарды жұмыспен қамтылғандардың қатарына ауыстыру. Бұл салық төлейтін және зейнетақылық аударымдар жасайтын азаматтар. Жаңа тұрақты жұмыс орындарын құру әкімдер жұмысының басты көрсеткіші. Үстіміздегі жылы солтүстік қазақстандықтар өнеркәсіппен инвестиция тарту бойынша да көрсеткіштерді жақсартулары тиіс. Құмар Ақсақалов аудан әкімдеріне шағын орта бизнеске қолдау көрсетуді тапсырды. Өңірде 2017 жылға индустриалды инновациялық даму картасы бойынша тек 6 жобаны жүзеге асыру жоспарланған. С момента реализации данной программы бағдарлама қолға алынғалы бері оған аудандардың барлығы бірдей белсенді қатысып жатқан жоқ. Картаға енген жобалардың 50% Петропавлда орналасқан кәсіпорындар. Есіл, Жамбыл және Мамлют аудандарында екінші 5 жылдыққа кіретін жобалар мүлдем жоқ. Агроөнеркәсіп кешені саласында да бірталай жұмыс атқару керек. Өңірде өз өнімімізді көбірек өңдеп, егін себу барысында барлық агротехникалық тәсілдерді қолдану қажет. Сондай-ақ барынша экспортқа бағытталған дақылдар өсіріп, сапалы тұқым алу керек. Сегодня
Все мы говорим. Алқаптарды әртараптандыру шараларын жалғастырып, себілетін майлы және бұршақ дақылдарының көлемін ұлғайту қажет. Тағы ауыл шаруашылық айналымға 71 мың гектар егістік жерлерін қосу керек. Өңір жетекшісі қала мен аудандардың тазалығында қатаң бақылауға алатын жеткізді. Бұл ретте тек коммуналдық қызметтер ғана емес, сондай-ақ жер үйлер мен көп қабатты баспаналардың тұрғындары өздеріне белгілі бір аумақ бекітілген түрлі ұйымдарда белсенділік танытулары тиіс. Қар шығару жұмыстарына тағы да тоқталсақ. Осы аптада қалалық әкімдік аулалардағы ақ ұлпаны тасу үшін тұрғындардың өтініші бойынша арнайы техника бөлді. Қолдарына күрек ұстаған азаматтар өздері тұратын үйлерінің алдын тазалауға ат салысты. Осы ретте жергілікті билік өкілдері өзге аулалардың да тұрғындары ұйымшылдық пен белсенділік таныса игі еді дейді. Бұл Бостандық көшесіндегі 54-ші және 56-ші үйлер жыл сайын көктем келісімен дәл осы үйдің ауласы су астында қалатын көрінеді. Тіпті қар суы көпқабатты ғимараттың жер төлесіне дейін кірген. Мәселен, былтыр оның биіктігі 30 сантиметрге дейін жетіпті. Ал биыл мұндай жағдай қайталанбас үшін тұрғындар ауладағы ақ ұлпаны өз күштерімен шығара бастаған. Қыста олар қар тазалайтын техникада жалдапты. Бірақ жуырда жергілікті әкімдікке барып қолдау көрсетуді сұраған. Көп ұзамай мамандар Бостандық көшесіне екі бірдей машина жіберген. Енді міне олар таңнан бері ауладағы ақ ұлпаны сыртқа тасып әлек. Біздің үйіміз сәл төменде орналасқан, сондықтан барлық ерген су біздің аулаға жиылады. Енді биыл мұндай жағдай қайталанбайды деген ойдамын. Өйткені оның алдын алу үшін ауладағы қарды тазалау үстіндеміз. Тұрғындар да көмекке келді. Қазір дәл осында жұмыс шаһарымыздың үш ауласында жүргізілуде. Өйткені тек Бостандық, Жабаев және Абай көшесінің тұрғындары ғана өз аулаларында қарды шығаруға атсалысуға келісім берген. Ал өзге қалалықтар әзірге қолдарына күрек ұстап, ұйымшылдық танытуға асығар емес. Бостандық көшесі 22-ші үйдің тұрғындары таңнан бері қар тазалауға шықты. Тіпті маңайдағы барлық машиналарда алынды. Біз ауладағы ақ ұлпаны техникаға артуға көмектесу үстіндеміз. Бұл өзіміз үшін керек. Ауламыздың тезірек кеуіп, тазарғанын қалаймыз. Таңның атысымен жұмысқа кетпей тұрып, бұл үйдің 10-нан астам тұрғыны ауладағы қарды тазалауға атсалысқан. Түске дейін ғана мына жерден 15 КАМАЗ ақ ұлпа шығарылыпты. Жалпы қыс басталғалы бері облыс орталығынан 742 мың текше метр ақ ұлпа сыртқа шығарылған. Аталған жұмыс шаһарда әлде жалғасуда. Ол үшін күн сайын 50 техника мен 130 адам жұмылдырылуда. Қардың көбесі сөгілгені сол-ақ еді, көше бойындағы жырақаларда аққан су кәріздік жүйелерге құйыла бастады. Және соңғы күндері қар жауып, ол еріп, ауа райы біраз құбылмалылық танытты. Ал судың бір орында тұрақтамай кәрізге ағып кету үшін құбырлардың іші таза болу керек. Әсіресе түнде су ағатын құбырлар қатып қалып жатады. Осының салдарынан су тасып, үйлердің аулаларына кіреді екен. Мұндай олқылықты болдырмау үшін тазартқыш, су тартқыш және су өткізгіш ғимараттар кәсіпорнының мамандары ақпан айының 20-сынан бастап жұмыс істеп жатыр. Олар күніне қаламыздың бірнеше ауданындағы құбырлар бойын күл қоқыстан тазалап, көлікпен келіп ауладағы еріген қар суын сорып әкетеді екен. Ол үшін биыл Ресейден арнайы техника жалға алынып, оның көмегімен кәріздік жүйе ішіндегі қатқанымыз жібітілген. Қазір бізде су соратын 5 көлік бар. Бір машинамыз кәріздік жүйелерді ашайса, тағы біреуі мұзды бумен ертеді. Мамандарымыз екі бригадаға бөлініп, күндіз түні еңбек етуде. Біз қала тұрғындарының өтініші бойынша қажетті жерге барып қызмет көрсетеміз. Еліміз Евразиялық экономикалық одаққа кіргелі бері, экономиканы дамытуға жаңа серпін берілгендей. Барлық кедендік кедергілер, қосымша салық ауыртпашылықтарынан, қағазбастылықтан босатылған жергілікті кәсіпкерлер өз өнімдерін тікелей көрші мемлекеттер нарығына өткізе алады. Бизнес өкілдерінің алдында үлкен сауда алаңы есігін айқара ашып отыр. Іздегенге сұраған демекші, біздің кәсіпкерлер шетелдік бизнесмендермен бәсекеге түсуге даяр. Әрине, баршаға ортақ алып нарық ашылған шақта, өзге елдің кәсіпкерлері де қарап қалмасы анық. Бұл орайда тауары сапалы, әрі сұраған бағасы тұтынушының көңілінен шыққан іскер жанның тасы ғана өрге домалайды. Яғни, жергілікті кәсіпорындарға бәсекеге қабілеттілікті жоғарылатқан абзал. Үстіміздегі аптада өңір басшысы Құмар Ақсақалов, алып нарықтың қатысушылары, жергілікті ауыр өнеркәсіп, оның ішінде машина жасау кәсіпорындарының бүгінгі тынысын бағамдап көрді.
Зиксту акционерлік қоғамы бүгінде жүк вагондарын платформаларды құрастырумен айналысады. Мына цехта жұмысшылар вагон дөңгелегінің көпшегін қондырғының көмегімен қашайды. Кейін оны белтемірге кигізіп, сынақ алаңында тексерістен өткізеді. Өңір жетекшісі кәсіпорын басшыларына елбасы айқындап берген тапсырмаларды жеткізді. Өндірісте кезең-кезеңімен жаңғырту жұмыстарын жүргізу керек. Осылайша зауыттың бәсекелестігін арттыруға болады. Кәсіпорын тамыз айына дейін тапсырыс алыпты. Осы күні облыс әкімі Петропавл ауыр машина жасау зауытының ұжымымен кездесті. Мына цехта энергетикаға қажетті жабдықтар әзірленеді. Мамандар Петропавл, Екібастұз, Теміртау қалаларындағы жылу электр орталықтарының тапсырыстарын орындайды. Қазір кәсіпорындағылар қазандық жабдықтарын жасауда. Олар Ресейдің Подольск қаласына жөнелтілмекші. Ал мынау қондырғылар көрмесі Киров атындағы зауыттың аумағында өтуде. Облыс әкіміне сандық эфирлі телевидениеге арналған таратушы ретранслятор көрсетілді. Ол шағын елді мекендерге арналған. Біреуінің құны 17 миллион теңге тұрады. Жақында контейнер Ресейге экспортталады. Зауыттағылар осындай өнім Қазақстанда да зор сұранысқа ие болады деген сенімде. Киров зауытындағылар биылдан бастап 3 төп принтерлер шығара бастапты. Әрбіреуі 500 мың теңгеге бағаланған. Жұмыс сапарының аяғында өңір жетекшісі Құмар Ақсақалов облысымыздағы кәсіпорындардың өндіріс көлемін арттыру қажеттігін айтты. 2016 жылдың қорытындысы бойынша 4 зауыттың шығарған өнімнің көлемі 16 миллиард теңге құрады. Әрине аздау болып тұр. Бұл зауыттардың мүмкіндігінің тек қана 27% ғана бүгінгі күні пайдаланып жатыр. Сондықтан осы жылдың аяғына дейін біз шығаратын өнімнің көлемін ең кемінде бір 2 есе көтеру керекпіз. Сол мақсатта біз бүгін жұмыс істеп жатырмыз. Тағы министрлермен біраз келісіп алдық. Заказ осында тапсыру, инвесторлерді тарту, инвестиция тарту, осы мақсатта біраз жұмыс істейтін боламыз. Бұл күні өңір жетекшісі тағы бір кәсіпорын Петропавл трактор зауытына да соқты. Мұнда ауыл шаруашылығы техникаларын жасайды. Осындай техниканың бірнешеуі өңір алқаптарына шығарылған. Серттестікте жиналатын тағы бір қондырғы себу кешені облыс әкімі Құмар Ақсақаловқа көрсетілді. Айта кету керек, бұл кешеннің жобасын зауыт қызметкерлері өздері ойлап тапқан. Бұл техника барлық технологияны сақтап, көктемгі дала жұмыстарын тиімді өткізуге мүмкіндік береді. Ол дәнді сепкеннен кейін бірден жерді бораналайды. Ылғал жабу жұмыстарында бір мезетте орындайды. Мұндай өндіріс бізге өте қажет. Сондықтан Қазагрофинанс арқылы қолдау көрсетуді сұрайтын боламыз. Сіздер сатып алушы шағымданбайтындай етіп, сапалы өнім жасауға тырысыңыздар. Бүгінгі күні зауытта 6 егістік кешені құрастырылып, оның 4-теуі сатылыпты. Тағы 2-теуін алатындармен келісімшарт жасалып қойылған. Степан деп аталатын егістік кешенінің бағасы да өзгелерге қарағанда арзанырақ, 19 миллион теңге тұрады. Жалпы бүгіндері зауытта 65 адам жұмыс істейді. Мұндағы орташа жалақы көлемі 120 мың теңгенің маңайында. Кәсіпорын келешекте өнім көлемін арттыруды жоспарлауда. Осы аптада бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері де аталмыш зауытта болып, оның қауқарын көрді. Арнайы ұйымдастырылған баспасөз туры барысында журналистерге тағы көлік шиналарын өңдейтін кәсіпорынның жұмысы да таныстырылды. Жарамсыз деп лақтырып тасталған көлік дөңгелектерінің көбін мына жерде кездестіруге болады. Бірақ мұнда бұлар қоқыс емес шикізат ретінде пайдаланылады. Кәсіпорын қызметкерлері оларды тазалап жуып, кейін ішіндегі сым темір терсектерін алып өңдейді. Бұдан соң арнайы қондырғының көмегімен дөңгелек үгітіледі. Ұсақ бөлшектерге бөлінген шикізат кейін желім және түрлі түсті бояумен араластырылады. Содан соң түрлі формадағы қалыптарға салынып қатырылады. Ал дайын болған серттестік өнімдерін бүгіндері тұрмыста жиі кездестіруге болады. Былтыр осы зауыт ашып 3000 тоннадай жинадық автомобильный шиналар. Содан травмобезопасный плитка жасап отырмыз. 7000 шаршы метр жасағанбыз былтыр. Түстері әртүрлі, екі размері бар, 500-ді 500, сосын 350-ді 350-ге. Ең бірінші сол енді Астана алып отыр көп. Содан кейін Өскемен, Ақтөбе, Павлодар, Атырау алды. Былтыр көп алды. Қайта өңделген шинадан ғимараттар мен үйдің табалдықтарына төсейтін резинге төсеніш әзірленеді. Тағы оларды спорт кешендеріне де қолдануға болады. Қаладағы дөңгелек ауыстыратын орталықтар мен жұмыс істейтін кәсіпорын мамандары шикізат қоры жеткілікті дейді. Міне, біреулері осылайша ескі көлік дөңгелектерін кәдеге жаратып жүрсе, енді біреулері керісінше көлікке қажетті сұйықтық шығарады. Эл-Транс өңірдегі антифриз шығаратын жалғыз серттестік.
2002 жылы іске қосылған зауыттың тауары бүгінде еліміздің барлық қалаларында саудаланады. Сол себепті кәсіпорынның басты көздегені тауар көлемін арттыру болып отыр. Бұл мақсатқа жету үшін бизнесмен Виталий Гусельников мемлекеттік қаржылай көмекке жүгініпті. Былтыр олар бизнестің жол картасы арқылы 30 миллион рәсімдеп, жаңа құрылғылар сатып алған. Қазір мұнда барлығы автоматтандырылған. Серттестік жылына Қазақстанның барлық қалаларына 300 тонна тауар жібереді. Бүгіндер мұнда көлікке қажетті сұйықтықтың 3 түрі шығарылады. Тақырыпты жалғай түссек. Жалпы өткен жылы өңір өнеркәсібі оң даму серпінін көрсетіп, теріскейде 192 миллиард теңгенің өнімі шығарылыпты. Тек өңде өнеркәсібінде ғана құны 138 миллиард теңгенің тауары дайындалған. Соның ішінде химия 46,7, сусындар 75,6, жеңіл өнеркәсіп көлемі 19 және табақ өнімдерін өндіру 6% артқан. Соңғы тауар түрі азық түлік өнімдеріне деген сұраныс қашанда жоғары. Десе де тұтынушының талғамына сай сапалы әрі денсаулыққа қауіпсіз өнім дайындау әрбірінің қолынан келе бермейді. Ал бүгіндері сауда сөрелерінде шетелден экспортталған емес, өз тауарымыз көптеп пайда болып жатқаны қуантады. Тұтынушылар да өзгенің емес отандық тауар өндірушілерді қолдап, солардың өнімдерін көптеп алуда. Осы аптада арна тілшілері солардың бір қатарында болып қайтты. Сладкая сказка серіктестігі 21 жыл бой солтүстік қазақстандықтарды өздері дайындап шығаратын тәтті дәмділермен қуантып келеді. Бүгінде мұнда торт, мармелад, печенье сынды өнімдердің 200-ден астам түрі өндіріледі. Қазір мұнда барлығы 8 цех бар, онда 40-қа жуық адам жұмыс істейді. Мәселен, мына бөлмеде нәзік жандылар печеньенің түр-түрін әзірлеу үстінде. Жерлестеріміз көбіне сладкая сказканың ассортиін жақсы алатын көрінеді. Яғни бір қорапқа ақ пен қара шоколад құйылған, арасында кремі бар печеньенің бірнеше түрін араластырып салады екен. Бүгінде кәсіпорынның тауарлары еліміздің 5 шаһарында және Ресейдің Есілкөл, Түмен және Омбы қалаларында саудалануда. А мы приобрели еще одно предприятие. Қазір бәсекелестік жоғары, сондықтан біз үнемі даму үстіндеміз. 2013 жылы біз аграрлық несиелік корпорациясы арқылы несие рәсімдеп, кондитера Макс СК атты серіктестікті сатып алдық. Қазір онда тауардың 100-ден астам түрі шығарылады. Өнімді әзірлеуде пайдаланатын шикізатын 90% қазақстандық, ал қалғаны Ресейден әкелінеді. Бәсекеге төтеп беру үшін мұндағылар тәтті дәмдінің үнемі жаңа түрлерін шығарып отырады екен. Бағасы да тиімді, салмағы 2 келіге жуық қораптың біреуі шамамен 500-600 теңге тұрады. Ал мұны былтыр ғана іске қосылған Казмолтур серіктестігі мұнда сүт, ірімші, қаймақ пен май өндіріледі. Өткен бір жылда ғана зауыт аталған тауардың 703 тоннасын шығарыпты. Қазір тұрғындар дүкендерден славный сүтінің литрін 160 теңгеге сатып алады. Бүгінде біздің өнім тек Қазақстанда ғана емес, Ресейде де бар. Мәселен, Қорған қаласына біз аптасына 2 тоннадан 3 рет апарамыз. Болашақта күн сайын 5 тоннадан тасу жоспарланып отыр. Бұдан бөлек Вячеслав Котловский кәсіпорындағы құрылғыларды жаңартып, өнім көлемін арттыруды жоспарлап отыр. Қазір зауыт өңірдің 18 шаруа қожалығымен әріптестік орнатқан. Ай сайын мұнда 300 тоннаға жуық сүт әкелінеді. Негізінде зауыт айына оның 800 тоннасын өңдеуге қауқарлы, бірақ әзірге шикізат жетіспеушілігі етуде. Ағымдағы жылы елімізде елбасының тапсырмасымен нұрлы жер тұрғын үй бағдарламасы іске қосылды. Бұл жаңашыл жоба аясында алдағы 15 жылда 1,5 миллион отбасының баспана мәселесі шешіледі деп жоспарланған. Мәселен, қазір солтүстік өңірде пәтер кезегінде 17 мыңнан астам адам тұр. Биыл оның 1,5 мыңға жуығы жаңа үйге көшеді деп күтілуде. Олардың дені баспанаға Қазақстан ипотекалық компаниясы акционерлік қоғам арқылы қол жеткізбек. 2016 жылы ұлттық қордан 10 көп қабатты баспана салуға 34 миллиард теңге қарастырылды. Оның үшеуі өткен жылы қолданысқа берілген. Қалған жетеуі ағымдағы жылдың бірінші жартысында тапсырылады. Көп қабатты тұрғын үйлердің екеуі Жәлел Қизатов көшесінде, тағы бесеуі Береке ықшам ауданында орналасқан. Ондағы құрылыс толығымен аяқталған соң, ағымдағы жылдың бірінші жартысында 603 солтүстік қазақстандық жаңа пәтерлерінде қоныс тойын тойлайтын болады.
Айта кету керек, нұрлы жер бағдарламасында әлеуметтік әлжуаз топты да баспанамен қамту көзделген. Бұл ретте қазір облыс орталығындағы Жуков көшесінде 4 баспананың құрылысы басталды. Ол үшін 1,6 миллиард теңге қаражат бөлінген. Ал бұл Солнечный кетіндегі жеке тұрғын үй құрылысына 740 жер учаскісі берілетін болады. Оларға қажетті инфрақұрылым тарту үшін ел қазынасынан 1 миллиард теңгеден астам қаражат қарастырылған. Бір ерекшелігі аталған ауданда тұрғызатын үйлер біркелкі болмақ. Айта кету керек, жыл соңына дейін өңірде жалпы көпқабатты 16 тұрғын үй қолданысқа беріледі деп күтілуде. Осылайша баспана кезегі облысымызда 1446 орынға қысқармақ. Тағы биыл Петропавлда 2 стадион жөнделіп, 120 орындық теннис орталығының құрылысы басталмақ. Бұл туралы осы аптада өткізілген облыстық қоғамдық кеңестің кезекті отырысында айтылды. Сонымен қатар аталған жиында ауылдық жерлердегі спорттық инфрақұрылымды дамыту мәселесі де сөз болды. Қазір облысымызда 3000-ға жуық спорттық нысан бар, оның 2300-ден астамы ауылда аймақта орналасқан. Жыл санап оның да саны артып келеді. Бұл қуантарлық жағдай әрине. Бірақ сол ғимараттарда салауатты өмір салтын ұстанатын жандардың қатары әлде болсын сирек екен. Сондықтан қоғамдық кеңес мүшелері дене шынықтыру және спорт басқармасының мамандарына спорттық нысандарда тиімді пайдаланып, жастарды белсенді болуға шақыруға кеңес берді. Аталған бағыттағы жұмыстарды әсіресе аудандарда жүргізу керек деді. Біз жастардың бос уақытын тиімді өткізулер үшін бар жағдай жасауымыз қажет. Ол үшін ауылдық жерлерде түрлі спорттық нысандар болуы керек. Бұрындары мен білетін Есіл ауданының азаматтары спорттық жарыстарда жүлделі орындардан түспейтін. Ал қазірше нәтижелері көңіл көншітпейді. Бұның себебі неде? Қазір Есіл ауданында жастардың саны 1500-ден асады. Олардың бос уақыттарын қалай өткізетіндері беймәлім. Өйткені аталмыш ауданның орталығы Явлинка селосында спорттық кешен жоқ. Дәл осындай проблема Булаева қаласы мен Мамлют ауданында да өзекті. Бірақ мамандардың айтуынша бұл мәселе жақын арада өз шешімін табады. В этом году у нас планируется. Бүгінде аталған бағытта бірқатар шаруа атқарылуда. Қазір Уәлиханов ауданының Кішкене көл ауылында дене шынықтыру және сауықтыру кешені бой түзеуде. Мұндай спорттық ғимараттың құрылысы ағымдағы жылы Мағжан Жұмабаев және Айыртау аудандарында да бастау алмақ. Ал Ақжар ауданында биыл жабық хоккей кортын қолданысқа беру жоспарланып отыр. Сонымен қатар үстіміздегі жылы Петропавлда 1200 адамға арналған теннис орталығының құрылысы басталмақ. Бұдан бөлек жуық арада Барки кентінде әмбебат спорттық кешен тұрғызылуы мүмкін. Спорт тақырыбын жалғай түссек. Осы аптада Петропавлда мен чемпион ойындарының ақтық кезең өткізілді. Көктемгі демалыстарын ұтымды пайдаланған мектеп оқушылары өз араларында мықтыны анықтады. Жылдан жылға зор қарқынмен танылып келе жатқан жобаға қатысамын деушілердің қатары да артып келеді. Доданы өткізудің ауқымы да кеңеюде. Оны осы аптада өткен спорттық ойындардың облыстық кезеңіне барған әр азамат байқаған болар. Жалпы 4 күнге созылған шараға 16 команда қатысқан болатын. Жарыстың ақтық сынында 100-ден жүйрік атанған екі құраманың жолдары түйісті. Финалдық бәсекені тамашалап қайтқан әріптесім Елмира Садуақасова сабақтасын. Финалдық ойынға Ақжар ауданынан келген салауатты ұрпақ командасы мен бұрынғы Стрела қазіргі Жолбарыс құрамасы шықты. Соңғылары өткен жылғы республикалық жарыстың жеңімпазы болса, олардың қарсыластары облыстық ойынның күміс жүлдегерлері. Второй финал это, наверное, удача. Біздің командамыз екінші мәрте финалдық ойынға шықты. Бұл оңайға түскен жоқ. Алайда балалар өздерінің жақсы дайындықтарын көрсетуде. Оқушыларымның бірінші орын алатынына сенімдімін. Бірнеше команданы артқа тастаған қос құраманы үлкен бәсеке күтіп тұр. Бұл сайыстың алғашқы эстафетасынан байқалды. Қарсыластар бір-біріне дес берер емес. Алайда аталған сында ақжарлықтардың жолы болмады. Біз жаңағы ойында аздап ұтылдық, бірақ біз жеңісті оңай қолдан бермейміз. Қос команданың құрамында да өзгешеліктер бар. Жолбарыстықтардың сабына жаңадан екі ойыншы қосылса, ақжарлықтардың жартысынан көбі облыстық сайысқа алғаш рет қатысуда. Жалпы спорттық ойын 4 командалық эстафетамен бір капитан сайысынан тұрады. Конкурсы, может быть, остаются теми. Сайыстардың барлығы өткен жылдағыдай. Эстафеталарға үлкен өзгешеліктер енгізілген жоқ. Жыл сайын жарысқа қатысушылардың саны артуда. Жоба мақсаты балаларды спортпен шұғылдануға баулу. Ойын қыза түсті. Таразы басын теңестіруге тырысқан салауатты ұрпақ құрамасының бұл талпынысынан ештеңе шықпады. Сөйтіп арқан тартыс жарысы да өткен жылғы чемпиондардың пайдасына шешілді.
попытаемся победить. Біз міндетті түрде жеңіске жетеміз. Біздің командамызда тек ең мықты ойыншылар жиналған. Сайыстардың барлығы бізге таныс болғандықтан ешқандай қиыншылық тудырмайды. Ендігі кезек алып дөңгелек жарысына да келіп жетті. Бап пен бап қатар шабатын сайыста көкжейдедегі құраманың ойыншылары бірнеше мәрте жарақат алып қалды. Сөйтіп уақытын жоғалтқан олар қарсыластарына тағы бір мәрте есе жіберді. Капитандар сайысы мен соңғы эстафетаның ұпайлары да жолбарыстық ойыншылардың қоржынына түсті. Барлық жарыста басымдылықпен жеңген Петропавлдық оқушылар облыстық мен чемпион спорттық ойынның жеңімпаздары атанды. Оларды облыс әкімінің орынбасары Анархан Дүйсенова құттықтап медальдармен марапаттады. Соперники попали сильные. Қарсыластарымыз өте мықты болды. Бұған қарамастан біз ұйымшылдықтың арқасында жеңіске жеттік. Енді республикалық жарыста облысымызды биіктен көрсетеміз деген сенімдемін. Дүбірлі дода жеңімпаздары ағымдағы жылдың мамыр айында Петропавл қаласында өтетін республикалық сайыста өңір намысын қорғайтын болады. Ардақтағайын, осымен аптаға шолуымыз аяқталды. Әр күндеріңіз осындай жеңістерге толы болсын деген ниеттермен мен өздеріңізбен қоштасамын. Аман сау болыңыздар.